Ал Ақтөбе облысында үш ауылға баратын жолды су шайып кетті. Қазір Алға ауданына қарасты Қарақұдық елді мекеніне тек айналма жолмен ғана жетуге болады. Қарақұдық ауылына апаратын жол былтыр ғана жөнделген, бірақ биылғы қарғын судың ағысына суағарлар төтеп бере алмады. Жауаптылар бұл су өткізгіш нысандарының құрылысы әлі толық аяқталмаған, сондықтан сыр бергенін алға тартып отыр. Жөндеу жұмыстарын мердігер мекеме жүргізуі тиіс. Бұл кемшіліктердің бәрін қалпына келтіретін болады және бұл біздің қатаң бақылауымызда болады. Қазіргі таңда Қарақұдық ауыл тұрғындарына Үшқұдық ауылы арқылы Ақтөбе, Болгар, Шұбарқұдық облыстық маңызы бар жолға Ақтөбе қаласына, аудан орталығына қатынас жұмыстары ұйымдастырылды. Ақсазды және Самбай ауылына баратын жолдарды да су шайған, қазір бұл елді мекендерден арадағы қатынас қалпына келтіріліп жатыр. Жалпы көктем басталғалы облыста 5 республикалық 7 облыстық маңыздағы жолды су шайды. Оңға жуық көпір бөлінді. Самбай, Алға ауданы, Қобда ауданында Сарбұлақ ауылына, сосын Өтек ауылына кіріп жатыр. Бүгінге олармен келісімшартта тұрған мердігер мекемелер бар. Үш жол бойынша ол биылғы жылы жаңағы қарастырылған қаражатына істелінеді жұмыстар.